Саламатсыздар ма? Бүгінгі 14-ші дәрісіміз тақырыбы спектроскопиялық өлшеу әдістері. Бұл тақырып екі сабаққа созылады. Бүгін қарастыратын тақырыбымыз жоспар бойынша үш сұрақ, үш сұрақтың біреуін қарастырамыз. Ультракүлгін рентгендік электрондық спектроскопия. Болмысы бойынша спектроскопияның барлық әдістері, қандай әдістері кіреді, бұған кіретіні оптикалық, ультракүлгін, инфрақызыл, рентгендік, электронды, келесі спектрлі шамалы өлшемдеріне негізделген. Өткізу, жұту, шағылу және ыдырау. Сәйкесінше бұл әдістерде атомның электронды, тербелмелі және кейде айнымалы кванты энергетикалық күйі, сонымен қатар қоздырылған күйінің жалғасуы және энергияның релаксация каналы арасындағы энергияның әр түрлігі өлшенеді. Тағы бір эксперименттік параметрі берілген шағылысқан өткізілген немесе ыдыратылған поляризация күйі болып табылады. Роман спектроскопиясы. Роман эффектісіне негізделген. Сонымен қатар немесе роман комбинациялы шашырау ретінде әйгілі. Зерттелетін материалдың тербелмелі молекулаларымен әрекеттесуінен кейін фотондардың серпінді емес шашырауы. Бұл әрекеттесу кезінде фотондар молекулалы тербелістерге не энергияны береді? Стокстік қылық деп аталады, не молекулалық тербелістерді энергияны алады. Антистокстік қылық, яғни фотондарды. В 1959-60 жылы Кирков пен Бунзин жарық спектроскопияның шашырату және сыңыру қабілетін анықтаған. Спектроскопия көмегімен күн жұлдызының басқа да астрономия объектілердің құрамы анықталған. 19-шы ғасырдың аяғында, 20-шы ғасырдың басында спектроскопия империялық жеке ғылым болып, дамып бірнеше бөліктерді құрады. 1913 жылы Несборн заттың спектроскопиялық қасиетін зерттей келе оны кванттық теория тұрғысынан түсіндіреді. 20-шы ғасырға таман квантты механика мен квант электродинамиканың пайда болуы спектроскопиялық әдістің дамуына үлкен әсер етті және спектроскопия әдісін әртүрлі белгісі арқылы жеке-жеке бөлді. Көрінетін сәуле және ультракүлгін спектроскопиясы рентген гамма спектрі сияқты бөлімдері кейінгі 30 жылдың алғашқы кезінде дамыды. Әр әдістің өз электромагниттік толқын ұзындығының диапазон ерекшеліктеріне байланысты. Зат ультракүлгін және рентген сәулесінің фотондарды сіңіргенде бөлінетін электрон талдау үшін осы рентгенді фотоспектроскопия қолданылады. Зерттелінетін жүйе типіне байланысты спектроскопияны атомдық, молекулалы, кристалдар, ақырында шашыраған фотондардың энергиясының өзгерісі үлгінің молекулалар тербелетін энергиялық энергетикалық деңгейлеріне сәйкес келеді. Тербелмелі энергия спектрі үлгінің химиялық құрамына байланысты болғандықтан, роман спектрі өзгеше және үлгінің химиялық бірге ізін алуға жағдай туғызады. Тек осы типке тән роман спектроскопиясында қолданатын құрылғы оптикалық сигналдарды қамтамасыз ететін және роман эффектісін алуға қолданылатын лазерден, үлгіден шығарылатын оптикалық сигнал жинайтын, талшықтан және мәлімет жинайтын блокқа жалғанған спектрографтан тұрады. Шашыраған жарық сәулесінің жиілігі лазер сәулесінің жиілігінде, сондай-ақ
төменірек бүйірлік жолақ және жоғарырақ жиілігіне пара-пара болғандықтан роман сигналын алу үшін мықты лазерлер мен сезгіш детекторлар қолдану керек. Рентген фотоэлектронды спектроскопиясында да, ОЖ спектроскопиясында да 13000 электрон вольт диапазондық энергияға шығарылып қалған бәсен электрондарға анализ жасалады. Нәтижесінде екі әдісте электронды спектроскопияның бір құрылғыларында қолданылады, алайда оларды әртүрлі қозғау көздері қолданылады. Рентген фотоэлектронды спектроскопиясында үлгі баяу және әдетте монохроматикалық рентген түйінді сәулелермен сәулеленеді. Фотоэлектрондардың эмиссиясы үлгі қабатында атомдар арқылы іске асады. Шығарылған фотоэлектрондардың кинетикалы энергиясының бөлінуі тікелей электронды спектрометрдің көмегімен анықталады. Үстіңгі бөліктің әрбір атомның негізгі электрондары болады. Олар тікелей химиялық әрекеттерге қатыспағанымен, бұл атом химиялық ортадағы әсерге ие атом. Кез келген басты электронның байланыс энергиясы белгілі бір атомға және сондай ақ сол электронға жататын нақты орбиталарға тәсті. Рентгендік спектроскопия бұл рентген сәулелерін шығару және жұтылу спектрлерін алу және оларды атомдардың, молекулалардың, сондай ақ қатты денелердің электрондық энергетикалық құрылымын зерттеуге қолдану. Рентгендік спектроскопия рентген электрондық спектроскопияда жатады. Рентгендік шығару спектрлерін саны ретінде алынатын зерттелетін заттың рентген түтігінде үдей қозғалған электрондармен соққылау арқылы алынады. Шығару спектрлерін рентгендік спектрометрде тіркеледі. Олар сәуле шығару қарқындылығының рентген фотондарының энергиясына тәуелділігі бойынша зерттеледі. Зерттелетін заттың жұқа қабаты арқылы ені жіңішке тежеулік және спектрінің өтуі кезінде рентгендік жұтылу спектрлері түзеледі. Рентгендік шығару спектрлерін зерттеу арқылы валенттік электрондар күйлері тығыздығының, ал рентгендік жұтылу спектрлерін зерттеу арқылы еркін электрондық күйлері тығыздығының энергетикалық таралу деректер алынады. Рентген, электрондық спектроскопия, химиялық талдауда да және атомдардың ішкі деңгейлерінің энергиясын, сондай ақ химиялық қосылыстардағы атомдардың валенттілік күйлерін анықтау үшін де қолданылады. Сабағымыздың соңында осы сұраққа жауап берсеңіздер. Спектроскопиялық өлшеу әдістеріне қандай әдістер жатады? Осымен сабағымызды аяқтаймыз. Сау болыңыздар.